Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nisa suresi 115. ayet. Allah Teala aytadı. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِيهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Kimde kim Peygamber Muhammed'ke Allah elçisi karşı çıkatın bolsa, özüne tura jol tolık aykın bolğandan keyin, yani özüne tolık jol aykın bolğandan keyin kimde kim Allah elçisine karşı çıkatın bolsa, jäne de ойаттаби гойра сабил муъминин, мусулмандар жүрмейтин жол менен жүрөтүн болсо, нуаллихи матавла, биз аны сол багытталган жерине багыттап коёбуз дейт. Яны сол кате жолго аны салып коёбуз дейт. Ону услихи жаһаннам, кийин аны тозак отуна киргиземиз. Васа ат масыро, жана ал кандай жаман кайтатын орун дейт Алла Таала. Яны Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямда нақты оны пайғамбар екенін танығаннан кейін, анық Құран ақиқат екенін білгеннен кейін теріс бұрылған кісі ол өте үлкен қиянат жасаған болады. Алла Тағала айтады, иә, адасса жақсы, сол адасуында жүре береді, бірақ ертең қияметте не болады? Сұрау болады, тозаққа түседі. Сол үшін анық пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның не айтқанын білсек, немесе анық Құранда не нәрсе келген түбімізге, жүрегімізге жететін болса, онда қайша амал етуге болмайды. Және де бұл жерде Алла Тағала айтып отыр, және мұсылмандар жолмен жүріп өтпесе, не бізде көп кісі айтады ғой, мұсылманмын мен, жеткілікті осы маған, иманым бар, жүрегім таза деген сияқты. Бірақ бұл мұсылмандар жолы емес. Мұсылман жолы қандай? Алла мен оның елшісіне бойсыну, намаз оқу, ораза ұстау. Сондықтан да бұл тек қана өзімше бір пайым жасап, бір шешім жасап жүру болмайды. Ойаттаби ғойра сабил мүминин, мұсылмандардың жолымен жүру керек. Имам Шафи рахматуллахи алейхи осы аятта мұсылмандардың бір ауыздан келісімі, яғни ижма, бұл шариғатта өте үлкен дәлел. Жалпы шариғатымызда төрт үлкен дәлел бар, ол Құран, сүннет, сосын ижма, мұсылмандар ғалымдардың бір ауыздан бір нәрсеге келісуі, және қияс, яғни ол салыстыру. Қандай да бір Құран мен сүннетке келген үкімді болмаған, Құран мен сүннетке келмеген үкіммен салыстырып, ортақ себебін тауып үкім шығару. Міне сол ижма деген осы жерден шығады. Енді мысалы бізде мұсылмандар мойындаған нәрсені ғалымдарымыз бар. Төрт мазхаб бар, иә? Абу Ханифа рахматуллахи алейхи, Шафи мазхабы болсын, Ханбали мазхабы болсын, Малики мазхабы болсын, ол осы төртеуі де мұсылманның барлығы осы жолмен жүріп бара жатыр көне ғасырдан бері. Демек кімде кім осы жолмен жүріп өтетін болса, иншалла ол сол Алла елшісіне бойсынған болады деген сөз, және мұсылмандар жолмен жүріп өткен болады. Иншалла осы тура жолдан айырмайық. Алла Тағала бізге тек қана береке берсін, жақсылық берсін, күнәмізді кешірсін. Әмин. Аллаһумма.